Poi Drogodai. Eskeri Sambo'dan Kazakistan şampiyona. Demek Almaty Arena bugün de lık doldu. Bizimiz baykagan dayı jangkerlerden koldawa asa keremet. Sebebi bu jerdeg jangkerler tek kuştagı sayfırandardın önerin sağına bolsa da süйсіне көреді. Мұхамеджан Олимовтың қарсыласы, қарсыластың сипаттамасы дәл қазір сіздерге сипаттап баяндап беретін боламыз. Команда Шашкуч встречайте Бимсат Сапапов. Затылок, позвоночник, пах запрещено бить. За сетки, за шорты не хватаем. Протяжение всего боя внимательно слушаем мою команду. После команды стоп не работаем. Пожали руки. Удачи по углам. Бірінші раунд басталды. 26 келі салмақ дәрежесіндегі тәжікстандық Мухамеджан Алимов пен қырғызстандық Бекзат Сапаров арасындағы жекпе-жек. Дене тұрқына қарасақ, қырғызстандық спортшының сәлде болса ірілеу екенін байқаймыз. Бірақ екеуінің жасы, екеуінің кәсіпқой аралас жекпе-жектегі қол жеткізген жетістіктері бірдей. Сондықтан қарсыластың қос қарсыластың дәрежесі тең деп нақты сеніммен айтуға болады. Қырғызстандық спортшы WEF
17 WEF 42 турнирлерінің жеңімпазы. Ал Мухаммаджан Алимов әскери самбодан Тәжікстан чемпионы. Міне, Тәжікстан спортшының жасаған қос соққысы да нысанасына дөп тиді. Бұл соққысы енді ауаға кетті. Ал Тәжікстан спортшы қарым тайқасқа иек арта ма? Бұл жекпе-жекке қандай жоспар құрып келді? Бұны осы бірінші раундтың барысында байқайтын боламыз. Әзірге екеуі де бас салып алға ұмтылған жоқ. Бір-бірін барлау соққыларын жұмсау арқылы бір-бірінің дәрежесін, бір-бірінің дайындығын сынап көріп жатыр. Мұхаммаджан Алимов Бекзаттың ішінен тебуге тырысқан, бірақ соққысы тағы да қиыс кетті. Бұл жерде Бекзаттың бір жылдамдығы шығар. Міне, бүйірдісінен жақсы бір соққы кетті. Бұл сермелген қолдар, сілтеген аяқтар кезгілген сәтте нысанасына дөп тиіп жатпайды. Сондықтан бұл кездесудің тағдырын алдағы үш раунд шешетін болады. Және қос спортшының қайсысы жақсы дайындықпен келді, қайсысының тактикалық тұрғыдағы және функционалды тұрғыдағы дайындығы мықты. Тәжікстандық спортшы номері бірінші номерде алға қимылдауда. Бұл тамаша білек соққы соқты. Бекзат есеңгіреп қалған тәрізді. Этот бой намного осторожнее начинается со стороны двух бойцов, нежели все предыдущие поединки. Множество пауз. Парни начинают свою атаку, не особо веря в свой успех. И вот только сейчас два удара выбрасывает таджикский боец из Душанбе, представляющий команду «Беркут» с двойкой. И опять сейчас попробовал он с рук начать атаку. Но вот одним из ударов он зацепил левым сбоку. И тут же в очередной раз оттягиваются друг от друга два спортсмена. И сам чем-то подобным попытался ответить кыргызский боец, следующий клуб Жашкуч, Бекзат Сапаров. Но мимо адресата направлен был удар. Опять эта двойка корявая, такая очень неподготовленная, и проваливается в собственной атаке Бекзат Сапаров. Но его не наказывает за этот провал Мухаммаджон Алимов, таджикский боец. Стойкий этот бой в начале собственной фазы, в первом раунде, проходит пока на данном этапе. Но, конечно же, не стоит исключать, что все-таки кто-то из бойцов, мне думается, что первым это должен сделать боец из Бишкека Бекзат Сапаров, представляющий Жашкуч, перевести в партер этот поединок. Сейчас с левой ноги middle kick отправляет по туловищу таджикский спортсмен, но нет, происходит все как раз наоборот. Мухаммаджон Алимов после очередной вылазки в ударной технике проходит в ноги и осуществляет качественный тейкдаун, бросок за ним, в последующем активность проявил, но это было прям сделано очень грамотно, тактически под унисон концовки первого раунда. Закончен был первый раунд. Будем ждать уже начала второго. Ну а перед этим, как обычно, по традиции, минутная пауза возникает для восстановления собственных сил.
двум спортсменам она предназначается. Ну и в том числе для того, чтобы аудитория, которая смотрит эти бои, также имела возможность вздохнуть и перевести дух. Хорошо функционально подготовлен Мухаммаджон Алимов. Прекрасно себя чувствует. Очень хорошо дышит. И также, кстати, себя великолепно ощущает его оппонент из Кыргызстана. Бекзат Сапаров, представляющий клуб «Жашкуч». Напомню еще раз вам, дорогие друзья, в сопромоушене этот турнир проходит в Алматы-Арена 2. Две организации, две промоутерские компании, «Жашкуч FC» и «Алаш Прайд FC», проводят этот прекрасный турнир по смешанному боевому единоборству для вас, дорогие друзья, уважаемые телезрители, ну и в том числе для аудитории, которая собралась и заполнила практически до отказа Алматы-Арену. Посмотрите, попадает сейчас Мухаммаджон навстречу, правый кросс, падает на канвас Бекзат Сапаров, но упал он в большей степени от потери равновесия и координации. По-настоящему жестокий удар он не пропустил. Но, как мне кажется, этот поединок проходит в том же ключе. Более уверен в своих собственных возможностях Мухаммаджон Алимов. Бойцы из Таджикистана выцелил он сейчас ударом справа своего оппонента. Промахнулся, но кулак его буквально был совсем рядом с подбородком и челюстью оппонента из клуба «Жашкуч» Кыргызстан. Даже сейчас, посмотрите, несколько ложных действий. Выпад был с левой руки Мухаммаджона. И чуть так моргает его оппонент, побаиваясь уже, всем видом показывая. И продолжает доминировать Мухаммаджон. Несколько еще раз вылазок он пытается исполнить в атаке. Но эти вылазки по-настоящему существенного результата не приносят. Отдал полностью пространство Бекзат Сапаров. И давлеет над ним Мухаммаджон Алимов. Ищет свой успех в атаке. Боец из Таджикистана. Я, Мухаммаджон Алимов, Бекзат Сапаров, Таджикистана, Астана. Жане, өзінің әрбір әрекетінде сенімділігін байқатады. Ал Бекзат Сапаровтың тарапынан өзінің әр қадамына деген сенімсіздік бар. Қашқақтап жүріп ұрыс алсам дейді. Осылай жеңіске жол тапсам дейді. Бірақ бұл тұста Мухаммаджон Алимовтың өзіне деген сенімділігі аздап болса да басымдығын беруде және жеңісін беруде. Қырғызстандық спортшының бұл сенімсіздігі неге алып келетінін оның бапкерлері де, спортшының өзі де жақсы түсінеді. Сондықтан 8 бұрыштың дәл жиегінде тұрып алып, өз отандастарын жігерлендіруде. Шабуылда дейді, нәтиже беретін соққылар жұмыса дейді. Дегенмен оның ауаға жұмсаған кей соққылары бір қолымен ауаны қармаса, бір қолымен нысанасына соққылар тиіп жатыр. Дегенде кейіпте, дегенмен бұл тұстағы басымдық әрі сенімділік Мухаммаджон Алимовтың тарапында. Мухаммаджон Алимовтың құлақтың тұсынан қысқаша қашықтықта сілтеген соққысы дәл тиді. Ал қырғызстандық спортшы оны жауырын тұсынан қапсырап құшақтап алып, тордан соғы болмайды. Иә, оған ескерту. Міне, қырғызстандық спортшы сенімділігін байқата бастады. Солғымен жасаған соққысы жақсы тиді. Бірақ ол керісінше Мухаммаджон Алимовты одан сайын ызаландыра түскен тәрізді. Ал міне, енді Бекзат
номері бірінші спортшы болып кездесуді кездесудің таразысын өзіне қарай аударып келеді. Ұмтылыс бар, демек жеңіске деген құштарлық бар деген сөз. Бірақ сол құштарлыққа, сол нәтижеге жетуге оның функционалды дайындығы, я жоспары, я батылдығы қаншалықты жетер екен. Больше поддержки бойцам. Қолдау міндет түрде керек, себебі бәріне келді, міне, да, дорогие друзья, вот эта концовка обескураживающая для многих, ну и, наверное, прежде всего для болельщиков Мухамаджона, бойца из Таджикистана, товарищ Беркут, Мухамаджона Алимова, ну и, в том числе, для самого Мухамаджона. Он вел, по большому счету, большую часть боя, вел в этом поединке и пропустил тяжеленный удар. Оказался в глухом нокауте, сейчас решил, он не восстановился, и находится в состоянии немного дроги, шатает, идет, но еще обратите внимание на такой нюанс, что после точного попадания в передний сразу успел отработать эпизод, и еще несколько значительных ударов Мухамаджон Алимов пропустил в область головы и затылка. Бекзат Сапаров құланның қасында мұлтықтың басуы дәл келді дегенде, бергенді басуы дәл келді. Мұхамаджан Алимов соңғы жасамақ, алдамшы соңғы жасамақ болып алға ұмтылғандай көрінеді. Бірақ Бекзат Сапаровтың оң қолымен күтіп алған, қарымта соққымен күтіп алғаны бұл жекпе-жектің тағдырын шешті. Міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар, және төреші әріптесім бақсы айтқанша, төреші дәл уақытында үлгермепті. Ол ту сыртынан желке тұсынан қара құстан тағы бір бас артық екі соққы жасап жібергені бар. Сондықтан бұл енді майсалы кәсізге жаңа рахмат, мынандай жаңа рахмат тоже